Осынша уақыттан бер қайда жүрсіз? Сіздің өмірде бар екеніңізді, жоқ екеніңізді білмеймін. Мен тастап кеткен қандай ана деген олар маған маза бермеді. Мені кешір балам, сен туған кезде сондай әрекеттерге баруға мәжбүр болдым. Біздің жағдайымыз өте ауыр еді. Сол кезде әкең баладан бас тартсыған еді. Мен олай жасай алмадым. Сені дүниеге әкелдім. Сосын амал жоқтан жетімдер үйіне тастап кеттім. Ал қазір әкең бұл өмірде жоқ. Мен жалғызбын. Білесің бе, мен сені көнді іздедім, бармаған жерім жоқ. Сені қайтып алам ба дегенде жетімдер үйінен қашып кетіпсің. Ал міне, Құдайдың өзі сені алдыма әкеп тұр. Жүр үйге балам. Жоқ, мен ешқайда да бармаймын. Енді кеш. Осынша уақыттан бері қайда жүрсіз? Енді есіңізге түсіп қалдым ба? Мен білесің бе қалай қиналғанымды? Ішімде сырымды айта алмай, қуанышымды айта алмай, қайғымды айта алмай жүрдім. Мен ешқайда да бармаймын. Мен сені түсінем балам. Мына байқұс анаңды кешіре қойшы. Сен сол кезде тастамауым керек еді. Бар күнә өзімнен, кешірші мені. Жігіттер, біздің көз алдымызда үлкен нәрсе болды. Біз оны жерде жай қалдырмауымыз керек. Иә, дұрыс айтасың. Қандай жағдай болмасын да, біз оған көмектесу керекпіз. Себебі ол біздің ең жақын досымыз ғой. Біз дос, қасыр ғой. Алло, Кәусер, қалайсың? Иә, жақсы өзің. Нұрасылдың анасы табылды. Бірақ ол өзі кетіп қалды. Қасына бара аласың ба өтінем? Қайда дейсің бе? Ол өзінің бұрынғы жерінде шығар. Рахмет саған. Бәрін айтып қойдым. Болды, ескертіп қойдым. Жігіттер. Менде бір қалам бар. Не үшін шақырдың мені? Әлде мен көргім келді ме? Өлсе көргім келіп тұрған шамал. Ошын план бар. Қандай? Кейін айтам. Сенде балдарды бар емес па? Аямай ұру керек. Ой, қош, менде балдарды аямай қарау керек десе. Чоза күлкім. Мамбет. Қандай бет? Мамбет. Өмірай, неткен қатал едің. Ойбай басмай. Кесе батырмын. Офшым, танысып, номер алмасып, атанамызды таныстырып, үйленіп, бала шағал болып кетейік. Мен саған тет дейсім ба? Ман Роналдоның өзі ғашық. Қарша әңгімен көбейтіп не аламыз? План бұлай. Темірден бәрін естідім. Анаң табылыпты. Анаң табылғаны жақсы емес пе? Не үшін жылап отырсың? Сен менің өмірде қалай қиналғанымды білмейсің. Білесің бе? Мен осы жерге кеп, бір өзім кішкентай кезімде ойнайтын едім. Иә, бір өзім. Ол кезде ешкімім жоқ, достарым да жоқ. Ал енді кеп, мен сенің анамын дейді. Не дегенмен ол әйел сенің анаң ғой. 9 ай, 9 күн құрсағында көтеріп дүниеге келген адам. Дұрыстап ақылға салып ойлан. Кәусер, жүрші бір жерге келейікші. Қайда? Жүр, жолда түсіндірем. Ешкімге де сырыңды айта алмайсың. Енді айтайын деп отыр едім. Болды жоқ, кетіп қалды. Нұрасыл, жүр! Сенің анаң жақсы! Мамалы, ауырып жатыр! Не үшін, қайда?
Bilmem, jürek stop kal. Hop, келиңдер ма? Я келдик го. Короче, сендер дурасың, мамасын барып, алып келуң келерин керек. Ал мен заң ордуласын жерде болам. Ма? Жарайт, жарайт, давай. Сизди балаңыз жашакта өлүп калды. Кайда ол? Жүрүңүз көрсөтүп жүрүңүз. Жүр. Кайда? Мына. Ай, кайда? Эй, эй. Өчүндүр мен мазак көрүп турсуңар ма? Үйлө ойнабасыңар. Нан ашым. Сабыр баурум. Күтө түшмө. Anaşım! Кешіріңізші. Мен де кешірші. Мен енді сені ешқайда жібермеймін. Бұның бәрін кім ұйымдастырды? Менің сіздерге айтайын деген хикаям осы. Мен анамды таптым. Бұл менің өмірдегі ең үлкен жетістігім. Ал қазір біз мықты бизнесменбіз. Армандаңыздар достар. Армандарыңыз орындалсын. Я, өмірде әр қиындық болады, бірақ соған төзе біліңіздер. Және де ұмытпаңыздар. Достық бар. Және ол мәңгілік.